Ayrıca teşekkür ediyorum. Кездесуіміз палестиналық бауырларымызбен бүкіл ислам әлемі үшін пайдалы болады деп тілеймін. Бүгінгі саммитімізде біз ислам әлемі ретінде Палестина халқымен ынтымақтастығымызды айқын көрсетіп отырмыз. Біз бұл ынтымақтастығымыз туралы хабарламаны өзіміз қабылдап жүзеге асыратын шешімдермен нығайта береміз. 7 қазаннан бері Газа мен Рамаллада болған оқиғаны сипаттау үшін сөз жеткіліксіз. Ауруханалар, ғибадат орындары, мектептер, босқындар лагерлері мен жедел жәрдем көліктері бомбаланып, қауіпсіз деп аталатын аймақтарға қоныс аударған бейбіт тұрғындарды қырып жатқан, тарихта бұрын соңды болмаған айуандықпен бетпе-бет келіп отырмыз. Аурухана дәліздерінде қатар-қатар тізілген бейкүнә балалардың дәліздері. Иіскеп балаларын бауырына басып үлгермеген, балалардың өлі денесін құшақтаған аналар. Қирандылар мен үйінділердің астынан отбасы мүшелерін іздеген әкелер. Бейбіт тұрғындарды тікелей нысанаға алған шабуылдарда қаза тапқандар барлығы 36 күннен бері жалғасып келе жатқан қатыгездіктің құрбаны. Израиль әкімшігі көпшілігіміз дұрыс деп таппайтын 7 қазандағы оқиға үшін Газадағы сәбилерден, бейкүнә палестиналық балалардан және әйелдерден кек алуда. Отанын қорғаған Хамас пен басқыншыларды бір санатқа жатқызу мүмкін емес. Иордан өзенінің батыс жағалауындағы бауырларымызға да Израиль күштері мен басқыншы қоныстанушылардың шабуылдары теріс әсер етуде. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша Газа мен Рамаллада өлтірілген 12 мыңға жуық палестиналықтардың 73% әйелдер мен балалар. Бұнда ессіздікті қорғап алатын немесе ақтап алатын ештеңке жоқ. Үнемі адам құқығы мен бостандығын айтатын батыс елдерінің Палестинада жалғасып жатқан қырғындарға үнсіз қалуы ұят. Газада 12 мыңға жуық адам қаза тапты. Газа түгел дерлік жойылды. Бірақ бұл елдер Израильді тіпті де атысты тоқтатуға шақыра алмайды да. 25 адам қаза тапқан Шарли Эбдо оқиғасы кезінде әлемнің мемлекет және үкімет басшылары Парижде шеруге шыққан. Ал Газада бүгіннің өзінде 12 мыңнан астам қайтыс болды. Бірақ олардың еш қайсысы орнынан қозғалмады. Бұл дәрменсіздік ғана емес, қорқақтық пен санасыздық. Зұлымдық алдында үнсіз қалатындар кем дегенде сол залымдар сияқты аққан қанға ортақ. Америка және батыс елдері өздері қорғаған құндылықтарын Израиль әкімшілігінің амбициясы үшін құрбан етті. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясында 121 ел Израиль атысты тоқтатсын деген уәжге иә деп дауыс берген. Бұл шешім Израиль мен оның жақтастарының қаншалықты жалғыз екенін көрсетті. Біз әлемнің түкпір-түкпірінде Израильдің істеген қырғындарына қарсы көтерілген дауыстарды адамзат үшін үміт деп санаймыз. Израильді қолдайтын үкіметтер осы айқайға құлақ асады деп күтеміз. Бауырларым, бұл жолы ислам әлемі басқа дағдарыстан өзгеше болып біртұтас ұстанымға ие болды. Біз сияқты қақтығыстарды тоқтатуға және аймаққа гуманитарлық көмек жеткізуге күш салып жатқан басқа елдерді осы жерден ерекше құттықтағым келеді. Мысырлық бауырларымызбен ынтымақтастықта 10 ұшақ толы гуманитарлық көмек заттарын Газаға жеткізу үшін Әл-Ариш әуежайына жібердік.
Барлығы 666 тонна гуманитарлық көмек тиеген азаматтық кемеміз кеше жолға шықты. Бүгін бұйырса Әл-Ариш портына жетеді. Біз зардап шеккендерді, әсіресе онкологиялық науқастар мен балаларды емдеу жұмыстарын жалғастырып жатырмыз. 15 қарашада жұбайымның қамқорлығымен мемлекет және үкімет басшыларының жұбайларының қатысуымен Стамбулда өтетін кездесуге дайындығымыз да жалғасуда. Осы кезеңде біздің бірінші басымдылығымыз атысты тоқтатуды және гуманитарлық көмектің үздіксіз жеткізілуін қамтамасыз ету болып табылады. Атысты жай ғана бірнеше сағатқа тоқтату емес, тұрақты түрде тоқтату. Біріккен ұлттар ұйымының Палестина бойынша арнайы баяндамашысы Францеска Альбенеза Израильдің шабуылдарын 4 сағатқа кідірту туралы шешімін мазақ етумен қатыгездік деп мәлімдеді. Біз де бұл шешімге сондай көзқарастамыз. Сонымен қатар гуманитарлық көмек те үздіксіз және ешқандай үзіліссіз берілу керек. Әсіресе ауруханалар сияқты шұғыл мұқтаж жерлерге сұйық отын жеткізу өте маңызды. Біріккен ұлттар ұйымының гуманитарлық істерді үйлестіру басқармасының баспасөз хатшысы Газаның көмек жеткізілмеген солтүстік аймақтарын тозаққа теңеді. Ұйымға мүше барлық елдер мысырлық бауырларымызға қажетті қолдауды көрсетіп, шекараның әрқашан ашық болуын қамтамасыз етуіміз керек. Біз сондай-ақ Израильді соғыс қылмыстары мен адамзат алдында жасаған қылмыстары үшін заң алдында жауап беруге тартуымыз керек. Бұларды Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі кеңесімен халықаралық қылмыстық сот тексеріп, кінәлілерге қатысты қажетті істерді бастау керек. Сол сияқты Израиль министрлері бар екен мойындаған ядролық қару мәселесі де зерттеліп, халықаралық атом энергиясы агенттігінің бақылауынан шыққан ядролық бомбалар бар болса, оларды да ашық тексеру керек. Өңіріміздің ғана емес, бүкіл адамзаттың өмір сүруіне қауіп төндіретін мұндай мәселе назардан тыс қалмауы керек. Тағы бір өзекті мәселе ол өтемақы мәселесі. Израильдің әр кезде бейқамдық танытатын тағы бір фактор ол қырғынға ұшыратқан, басып алған жерлерін өртеп, қиратып, халыққа келтірілген зиянын өтемеуі. Батыстың құтырған баласындай әрекет ететін Израиль әкімшілігі келтірген зиянының орнын толтыруға міндетті. Бұл орын алмайынша біз ислам әлемі ретінде палестиналық бауырларымызды иесіз және шарасыз күйде қалдыра алмаймыз. Газаны жаңадан аяққа көтеру үшін ислам ынтымақтастық ұйымы аясында қор құрылуы керек деп сенемін. Түркия ретінде Газаның құрылысы мен жандануына жан-жақты қолдау көрсетілуден тартынбайтынымызды білдіргем келеді. Бұл дағдарысты Палестина мәселесін тұрақты шешудің өзегіне айналдыру маңызды. Палестина мәселесі еленбейінше аймақтағы жағдайды қалыпқа келтіру әрекеттері приоритет болып қала береді. Мәселенің түпкілікті шешімін табудың жолы негізгі себептерді жою. Бұл 1967 жылғы шекара шеңберінде астанасы Шығыс Құддус болатын егеменді және географиялық біртұтас Палестина мемлекетін құру арқылы ғана мүмкін. Біз күн тәртібіне шығарған халықаралық бейбітшілік конференциясы осыған барынша қолайлы негіз береді деп ойлаймыз.
Сондай-ақ палестиналық бауырларымыздың қауіпсіздігіне кепілдік беретін жаңа механизмдер қажет екенін көріп жатырмыз. Біз осы тұрғыда орнатылатын бейбітшіліктің сақталуы үшін гарант болуға да қажетті күш-жігерді көрсетуге де дайынбыз. Тұрақты бейбітшілік тек палестиналықтардың ғана емес, бүкіл аймақтың, соның ішінде Израиль халқының тыныштығы мен әл-ауқатын қамтамасыз етеді. Құрметті бауырларым, ең бірінші құбыламыз саналатын Әл-Ақса орналасқан Әл-Харам аш-Шарифтің киелігі мен тарихи мәртебесінің бұзылуынан сақ болуымыз керек. Болған жағдайды пайдаланып, Израиль Әл-Харам аш-Шарифке бағытталған бұйрықты орындау ықтималдығы да бар. Түркияны де қамтып тұрған аймақтағы көптеген елдердің аумақтық тұтастығына қауіп төндіретін, Израильге уәде берілген жерлер деген адасуларының бар болуы соның ең айқын дәлелі. Әрдайым айтып жүргенімдей, Құдыс біздің шыдамымыздың шегі. Бейбітшілік қаласы атанған Құдыс пен бүкіл Палестина жеріне бұрынғы күндердің оралуы бәріміздің тілегіміз. Палестиналық бауырларымыздың өзара келіспеушіліктерін артқа тастап, бірлік пен ынтымақпен құқықтарын қорғайтынына сенеміз. Алла бізге жар және жәрдемші болсын. Сөзімді осындай ойлармен аяқтай отырып, Палестинада шахид болған бауырларымызды мейіріммен еске алып, жараланғандардың тезірек сауығып кетуін тілеймін. Бас қосуымыздың барша адамзатқа, әсіресе ислам әлеміне пайдалы болуын Раббымнан тілеймін. Рахмет айтамын. أشكر فخامة الرئيس رجب طيب أردوغان على كلمته، والآن أدعو فخامة الرئيس جوكو رئيس جمهورية إندونيسيا لإلقاء كلمته.